Қазақстанда егіздер ең көп туылатын елді мекен ол Қостанай облысындағы Тәгіл ауылы. Соңғы 20 жылда мұнда 29 жұп егіз бала дүниеге келген. Яғни жыл сайын Тәгілде бір немесе 2 жұп егіз туады деген сөз. Тұрғындарының саны 1500-ға да жетпейтін ауыл үшін бұл сөз жоқ, өте жоғары көрсеткіш. Еліміздің демографиялық дамуына елеулі үлес қосып жатқан елді мекенде тілшіміз Дәуренбек Әбдібек болып қайтты. Дәмиля мен Жәмиляның туғалы жұптары жазылған емес. Алғаш қаз тұрып қадам басқалы бірге келеді. Мектеп табалдырғанда бірге аттады. Биыл олар 11-ші сыныпты тәмамдайды. Біз кішкентай кезде бірге өстік, бірге мектепте үшір жоғында көмектесеміз. Егіз болу өте жақсы. Мектеп бітірген соң біз бір мамандыққа барамыз, мұғалімге. Өткені бір-біріге көмектесуге бұл өте жақсы. Тәгіл ауылының тұрғындары үшін қатар жүрген егіздер таңсық көрінсе емес. Мұнда жылына бір немесе екі бірде егіз жұптың дүниеге келуі қалыпты құбылысқа айналған. 11-ші жылы 21 бала туды. 2012-ші жылы 13 бала туды. Соның ішінде 4 бала егіз жұп. Мәлік Шектібаев Тәгіл ауылының байырғы тұрғыны. Мен есбілгелі бұл елде егіздер дүниеге келмеген жылдар кем деген дейді ақсақал. Өзінің де егіз туған екі бірдей немересі бар. Қария қасиет қара жерде деп есептейді. Меніңше осы жерге байланысты білем. Потому что осы келген айдаладан келген орыстар енді баяғыдан осында селинаға келгендер ғой. Солар осы жерден негіз туып жатыр ғой. Осы жердің бір несі бар ма деймін. Ал жеті баланы тәрбиелеп өсірген батыр ана Бағила Сүндеталина егіздердің өмірге келуі тұқым қуалаушылықтан дейді. Оның да кенже ұлынан Ахмет және Әділет атты егіз немересі бар. Нағашы жұртымда болған, нағашы жұртымда. Нақа мен жақтан жоқ. Енді бұл шешеге тартады дейді ғой, мамасы жағынан бар екен, солай болған шығар балалар. Тәгіл ауылында бүгінде 420 түтін бар, тұрғындар саны 1350 адам ғана. Осындай шағын елді мекенде 20 жылдың ішінде 29 жұп сәбидің өмірге келуі таңға жайып құбылыс. Әзірге оның жұмбағын шешкен жанда жоқ. Бір анығы кішкентай ауыл еліміздің демографиясының дамуына өзіндік үлесін қосып отыр. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.